mesela birinci dersimizin kapsamı internet cihazının kapsamaları, TCP, IP kapsamalarını bildiğinde de IP adresinin geldiği formalar. Takırıp boyunca karalatın meseleler. TCP, IP kapsamalar bildiğinde IP adresinin yazılı formalar. Негізінен қаттама деген қаттамаға тоқталып өтейік. Қаттама дегенде компьютер жүйелері арасындағы ақпарат тасымалдауды анықтайтын келісімдер мен ережелер жиынтығы екенін өткен сабақта айтқанбыз. TCP IP интернет желісімен қосылған компьютерлер арасында ақпарат алмасуды қамтамасыз ететін мәліметтерді бір жүйеге фильтр ережелерімен оларды құрайды қаттамасы. Ал IP мәліметтерді бірнеше бөліктерге немесе дискілерге бөлетін жүйе аралық қаттама. TCP мәліметтерді жөнелту үшін басқаратын қаттама болып табылады. Интернет желісінің қаттамасы желіні бір жұмыс станциясынан келесіне хабарлар кестесін жеткізуді қамтамасыз ететін негізгі хаттама болып табылады. Желідегі мәліметтерді дер кезінде тиімді маршрут таңдап бір шектеу мақсатында Америка Құрама Штаты қорғаныс министрлігі жасап шығарған. Ол жергілікті желілермен қос компьютерлерді жалғастырып интернет желісінде Unix ортасында кең қолданылатын TCP IP хаттамалар тобына кіреді. TCP бұл транспорттық деңгейдің ең кеңінен таратылған түрі. TCP ең маңызды функциясына бұрыннан қолданып келе жатқан IP хаттамасын салыстырғанда мәліметтерді жоғалтпай жеткізуі болып саналады. Хабарламаны жеткізу үшін процесс, жіберу үшін процесс, алушының арасын алдын ала жалғай. Бұл құрылған жалғау дейтаграмманың нақты түрде жетуін қамтамасыз етеді. TCP хаттамасының бүгінгі немесе жоғалған пакеттерді қайталап жіберу мүмкіндіктері бар. Арнайы жасалған TCP IP хаттамалар жиынына мыналар жатады. SMTP, яғни электрондық пошта, FTP, TCP IP қолдайтын компьютерлер арасындағы файлдарды алмастыру және желіні басқару. Жалпы TCP IP-дің екі кемшілігі бар. Ол өлшемі және жұмыс жылдамдығының жеткіліксіздігі. TCP IP үлкен хаттамалардың істегі инстор клиенттерінде кедергілер туғызуы мүмкін. Бірақ та мынандай операциялық жүйе Windows Norton, яғни Windows үшін мені өлшемі мәселе болмайды. Ал жұмыс жылдамдығы IPX хаттамасының жылдамдығымен салыстырылады. TCP IP хаттамалары 4 деңгейге бөлінеді. Жоғарғы деңгей қолданбалы деп аталады. Оларға FTP көшірме файлы, Telnet хаттама эмуляциясының терминалы, SMTP пошталық хаттамасы, электрондық поштада интернет желісінің және оның ресейлік Рельком бұтағына қолданылуы бұтағына өшірілген ақпараттарға интернетінде кіру сервисі және тағы да www сияқты басқалар кең қолданылатын хаттамалар ретінде жатады. Келесі екінші деңгейдің негізгісі, екінші деңгей бұл негізгісі болып табылады. Бұл деңгейде TCP IP жіберуімен басқарылатын хаттама, UDP пайдаланушы диктограмма хаттамасы жұмыс істейді. UDP хаттамасы қолданбалы пакеттің диктограмма әдісін жіберуді қамтамасыз етеді, яғни виртуалды қосылудың орнатылуынсыз. Сондықтан TCP IP-ді
әбиден аз қолданбалы шығындарды талап етеді. Келесі үшінші деңгей бұл желі аралық әрекеттестік деңгейі болып табылады. Жергілікті желілерде хаттамалардың әртүрлі қолданылуы, бұл байланыс желісі мен дейтаграмманы жіберумен айналысады және IP хаттамасы дейтаграммалық хаттама болып табылады және бұл хаттама коммутациялық пакеттен қосылусыз бірігіп отырады екен. Ең төменгі хаттама OSI моделінің физикалық және каналдық деңгейлеріне сәйкес желі аралық интерфейс деңгейі. Бұл деңгейде хаттамаларында, бұл TCP/IP хаттамаларында белгіленбейді, бірақ барлық физикалық және каналдық деңгей стандарттарына танымал, токенгейлік технологиясы глобалды үшін басқа да глобалды желілердің желілік каналдарын басқарып дамытады екен. TCP/IP бұл пакеттерді кескіндеуге қабілеті бар, қолайлы адрестеу жүйесімен және кең дидарлар таратулардан бас тартатын хаттамалар стегі болып табылады. Стегтің атауын берген негізгі хаттамалар IP және TCP болып табылады. Бұл хаттамалар OSI моделінің терминологиясында сәйкес желілік және транспорттық деңгейлерге жатқызылады. IP пакетте құрама желі арқылы қозғалысын қамтамасыз етеді, ал TCP оның жетуіне кепілдік береді. Қазіргі уақытта TCP/IP стегі есептеу желісінің транспорттық хаттамаларын көп тараған стектерінің бірі болып табылады. TCP/IP стегінде хабарды кең тарату мүмкіндіктері өте тиімді қолданылады. Бұл қасиет аумақтық желілер сипатындағы байланыс жолдарының баяу жұмысы дер кезінде өте қажет. Интернет хаттамаларын істегі бойынша көптеген қолдаулар менен қарсылықтар келтіруге болады. Алайда қазір кезде бұл ауқымды және жергілікті желілерге кең қолданылатын хаттамалар істегінің ең белгісі, әйгілісі болып табылады. Мекен жайды, маршрут пен қатені тексеруді, сұраныстарды қайта жіберуді басқаратын желілік хаттамалар болып табылады. IP адрестің жазылу формасы, бұл IP адрес 4 байттық ұзындықты қамтитын және 2 логикалық бөліктен тұрады: желі нөмірі және желідегі түйін нөмірі. IP адрестің көп қолданылатын формасы жазылу болып табылады. 4 сан түрінде әр бір байттың мағынасы ондық формада жазылады және айрым нүктелері болады. Мысалы, 128 нүкте 10 нүкте 2 нүкте 30. Дәл осы адрес екілік формада берілуі мүмкін. Ол төмендегіде жазылғандай екілік формада. Сол сияқты 16-лық формада да берілуі мүмкін. Желі нөмірі немесе түйін нөмірі арасындағы арнайы шектеулі белгі адресі жазуы байқалмайды. Екінші қадам желі нөмірі мен және түйін нөмірі арасында максималды жұмсақ шекті арнайтын маскіні қолданатын қадам негізінде құрылған. Бұл жағдайда маскі IP адрестегі барда қолданылатын сан болып табылады. IP адрестің негізгі кластары бар. Ол A класы, B класы және C класы. Олардың негізгі бірінші байтты диапазонның мәні, желінің мүмкін болатын саны, түйіннің мүмкін болатын мәндері әр түрлі болып келеді кластарда. Енді осы тақырып бойынша бақылау сұрақтары қарастырылған. IP протоколы дегеніміз не? IP пакет құрылымы қандай? IP желідегі адрестер және IP адрестің кластары туралы. Зейін қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Төменгі жағында
Dərsdir günün üzerinde ədəbiyyatların varlığı gildirildi, kullanılanı gildirildi. Sağ salamatta bulunuzlar.